Тарих ағай. Сәлем мектеп оқушылары, бізді көріп отырған көрермен. Тарих ағай сіздерді сағынып, енді сіздермен қайта қауышатын болады. Уақыт созбай бірден тақырыпқа көшсек. Ал бүгінгі тақырып Қазақстан жеріндегі алғашқы адамдар жайлы болады. Тас ғасырына тоқталатын боламыз. Құрметті көрермен, сен, сенің ойыңша адам неден жаралды? Маймылдан ба, әлде құмнан ба? Өз ойыңды біздің комментарийге жазып кет. Тас дәуірі үшінен палеолит, ежелгі тас дәуірі, мезолит, орта тас дәуірі және неолит, жаңа тас дәуірі болып, негізгі үш кезеңге бөлінеді. Біз бүгін сабағымызды палеолит дәуірінен тоқталатын боламыз. Палеолит дәуірі адамзат тарихының өте орасан зор уақыт кеңістігін осыдан 2.6 миллион 12 мың жыл бұрынғы уақыт аралығын қамтиды. Ерте палеолиттің өзі үш кезеңге бөлінеді. Алдувай кезеңі 2.5-2.6 миллион 700 мың жыл аралығы, Ашел кезеңі 700 мың 150-140 мың аралығы, Мустия кезеңі 140 мың 40-35 мың жыл аралығы. Кейінгі палеолит 40-35 мың жыл 12 мың жыл аралығын қамтиды. Қазақстандағы алғашқы адамзат Ашел кезеңінде пайда болған. Бұл дәуірдің ескерткіштері еліміздің оңтүстік, орталық және батыс аймақтарынан табылған. Қазақстан аумағындағы ең көне тас құралдары Қаратау жоталарының оңтүстік батыс жағында орналасқан Арыстанды өзенінің бойынан табылған. Оңтүстік Қазақстанда орналасқан бөрі қазған, тәңір қазған тұрақтары да ең алғаш табылып, зерттелген белгілі ескерткіштер қатарына жатады. Орталық Қазақстанның Құдайкөл, Жаман-Айбат, солтүстік Балқаш өңірінің Семізбұғы тұрақтарда Ашел кезеңінің ескерткіштері болып табылады. Батыс Қазақстанның Шақпақ-Ата, Өңежек ескерткіштері Мұғалжар өңірінен ашылған тұрақтарда Ашел дәуіріне жатады. Мустия кезеңіне жататын белгілі ескерткіш оңтүстік Қазақстанда орналасқан Шоқан Уәлиханов атындағы көп қабатты тұрақ, сонымен бірге Көшқорған кешені де аталған кезеңге жатады. Кейінгі палеолит тұрақтары Шығыс Қазақстаннан көптеп ашылған. Олардың ішінде Қанай, Үңгір, Свинчатка, Шулбинка тұрақтарында атауға болады. Дәл осы дәуірде адамдардың түр тұлғасы, бет бейнесі, ой санасы қалыптасты. Ең алғашқы адамның сүйегін Африка жерінен тапқан екен. Ғалымдар оны епті адам деп атайды. Олар былай жүрген екен. Көрсетейін сіздерге. Міне. Былай қарасақ, қазіргі компьютердің алдында отыратын адамдардың барлығы осы алғашқы адамдарға ұқсайды. Қазақстандағы тас дәуірін қазақстандық археологтар Алпысбаев, Медоев, Таймағанбетов, Артюхова, Зайберг, Волошин, Мерц, Астафеев және тағы басқалары зерттеген. Қазақстанда тас дәуірі ескерткіштерінің арнайы зерттеулеріне 1946 жылы Қазақ КСР ғалым академиясының құрылуы ықпал етті. Ертеде өмір сүрген адамдар тас құралдарын өте көп мөлшерде пайдаланған. Олар тасты шебер өңдеу арқылы құралдардың шапқа, қырғыш, үшкір тас, бұрғы, пышақ, тескіш сияқты алуан түрлерін жасаған. Мұндай тас құралдар оңтүстік Қазақстанның Қаратау жоталарынан көптеп табылған. Ежелгі адамдар тастарды бір-біріне соғып, жару арқылы тас құралдарын жасаған екен. Бұл үшін өзен малта тастары көп пайдаланылды және олардан цилиндр тәрізді жұмыр қарулар жасалынды. Мұны малта тас мәдениеті деп те атайды. Мустия дәуірінде тас өңдеудің өзгеше тәсілі пайда болған. Бірақ малта тастарды да бұрынғыша пайдалана берген екен. Құрметті достар, осылай екі тасты алып, бір-біріне қашаған екен. Егер де искра шықса, яғни от жанады екен. Бірақ бұндайды сіздер үйде істеп көрмеңіздер. Ежелгі адамдар қауымдасып өмір сүрді. Оларда жеке меншік, мүлік теңсіздігі сияқты ұғымдар болған жоқ. Себебі олар жеке-жеке өмір сүре алмайтын. Қауымның әр адамдары найза, сүңгі сияқты тас қарулармен аң аулады. Жануарларды қаумалау арқылы да ұстады. Әйелдер мен балалар терімшілікпен айналысты. Ер адамдарға көмектесті. Ежелгі адамдар үңгірлерді паналады. Жануарлар терілерінен, бұталардан күрке тәрізді ағаш үй орындарында жасады.
ежелгі адамдардың отты пайдаланып үйренуі олардың тіршілігіндегі үлкен жетістігі болып табылады. Осы арқылы олар өздерін қоршаған хайуанаттар дүниесінен жоғары тұрған тіршілік иелері екендігін дәлелдеді. От адамдарды суықтан, жыртқыш аңдардан қорғады. Оттың арқасында тағамдардың да түрлері көбейді. Дегенмен қоғам өте баяу дамыды. Себебі алғашқы адамдардың уақытының көбі тамақ тауып жеуге жұмсалатын. Сауалнама. Я, қазір де құрметті достар, өздеріңіз көп адамдар тамақтар жеп-жеп жата беретін адамдар білесіздер ғой. Соларға барып сіздер былай мазақтасаңыздар болады. Сен алғашқы адамсың деп. Қоғамның баяу дамығанына қарамастан, ертедегі адамдар да белгілі бір наным-сенімдер болды. Олар үңгір қабырғаларына жартатастағы әр түрлі көріністерді бейнелейтін суреттер салды. Бұл суреттер адамзаттың ең алғашқы өнер туындыларынан саналады. Ертедегі адамдар арасында о дүние туралы түсінік қалыптасып, нәтижесінде күрделі әдет-ғұрыптық рәсімдер де пайда болды. Тас дәуірі адамзат тарихындағы аса маңызды кезеңдердің бірі болып табылады. Жер бетінде бұдан 100 мың жыл бұрын мұз басу дәуірі орын алды. Азық тапшылығынан адамдардың өмір сүру жағдайлары қиындады. Мұз басу дәуірінде болған тіршілік үшін күресте адамдар жаңа климат жағдайларына бейімделді. Олар мамонт, бұғы, аю, жолбар сияқты адамдардың жүні мен терісінен өңдеп жылы киім тікті. Мамонт сүйектеріне баспана салуға пайдаланды. Ал терілерімен баспананы қаптап, оны отпен жылытты. Құрметті достар, осымен бүгінгі тақырыпты аяқтаймыз. Келесі тақырып мезолит, яғни орта тас ғасыр туралы болады. Видео ұнаса бізге лайк басыңыздар. Қазақ тілді контентті қолдайық, достар. Тарих ағай.